кеш, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныстыратын аяулым Рахымжан. Бүгін кезектен тыс 12-ші сессия өтті. Қалалық мәслихаттың жиынында күн тәртібінде бірнеше мәселелер қаралып талқыланды. Толығырақ алдағы сюжетте. Сессия күн тәртібінде Семей қаласының 2023-2025 жылдарға арналған бюджеті туралы шешімге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы және әлеуметтік көмек көрсетудің оның мөлшерін белгілеудің және мұқтаж азаматтардың жекелеген санаттарының тізбесін айқындаудың қағидаларын бекіту туралы шешімнің күші жойылды деп тану туралы сондай-ақ осы мәселе бойынша Семей қаласы мәслихатының 2014 жылғы 31 наурыздағы номері 28-150 шешіміне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы шешімінің күші жойылды деп тану туралы және аталған мәселе бойынша 2018 жылғы 15 маусымдағы шешімнің күші жойылды деп тану. Сонымен қатар дәл осы қаулы туралы 2020 жылға 3 наурыздағы шешіміне өзгерістер енгізу туралы шешімнің күші жойылды деп тану жөнінде және соңғы көтерілген мәселе Семей қаласының кент және ауылдық округтерінде бөлек жергілікті қоғамдастық жиындарын өткізу және жергілікті қоғамдастық жиынына қатысу үшін ауыл көше көп пәтерлі тұрғын үй тұрғындары өкілдерінің санын айқындау қағидасын бекіту туралы шешімнің күші жойылды деп тану бойынша бірқатар мәселелер қарастырылды. Құрметті депутаттар, құрметті шақырылғандар, Семей қаласының 2023-2025 жылдарға арналған бюджеті туралы қалалық мәслихат сессиясының шешіміне өзгерістер енгізу кіріс бөлігінің жалпы сомасы 1 миллиард 816 миллион теңгеге ұлғаюына байланысты. Бұл ретте бюджеттік бағдарламалардың жекеленген әкімшілері бойынша шығыстар жалпы үнемдеу сомасы 1 миллиард 63 миллион теңге азаяды. Сонымен қаражатты келесі бағыттар бойынша бөлі туралы ұсыныстар енгізіледі. Әкім аппараты 30 миллион тенге, ішкі саясат бөлімі 3,5 миллион тенге, дене шынықтыру және спорт бөлімі 6,7 миллион тенге, тұрғын үй қатынастары және тұрғын үй инспекциясы бөлімі 875 миллион тенге, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі 92 миллион тенге, мәдениет және тілдер дамыту бөлімі 50 миллион тенге, сәулет және қала құрылысы бөлімі 4,4 миллион тенге, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі 1 миллиард 53 миллион тенге, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі 762 миллион тенге бөлінеді. Құрметті депутаттар, қарастырып, нақтылауыңызды сұраймыз. Жоғарыда аталған мәселелерден бөлек бүгінгі отырыста қалалық мәслихат депутаттарының қатары 2 депутатпен толықты. Орталық сайлау комиссиясының барлық талаптарына сүйене отырып, қалалық аумақтық сайлау комиссиясы 29 күні сайлау өткізген. Сайлауда 18 өтініш түсіп, нәтижесінде 11 округ бойынша Самат Смаков, 19 округке Дариға Абайқызы қалалық мәслихат депутаттығының құрамына қабылданды. Осы орайда Зинолла Тоқаев қабылданған қос депутатқа арнайы әлікпен төс белгіні табыстады. Барлықтарыңызға белгілі болғандай, 29 қазан күні сайлау болған болатын. Ол сайлауда 5 үміткер бағын сынады. Енді халықтың 86% маған дауыс беріп, мен осы бүгін міне төс белгімді алып отырмын. Алдағы жоспарды айтсатын болсам, ең бірінші халықтың сенімін ақтау. Халық маған өздері сеніп дауыс бергендіктен халықтың сенімін ақтауға тырысамын. Бүгінгі мәслихат отырысына жиналған депутаттар күн тәртібіне қойылған сауалдарды жан-жақты қарастыра отырып ұсыныстар қабылдады. Аталған қаулыдағы өзгерістер мен шешімдер алдағы уақытта көтерілген мәселелер бойынша өзінің оң нәтижесін көрсетеді деген сенімдеміз. Аяулым Рахымжан, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исаков, Арнай ТВ, Калта телеарнасы. Абай облысының өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында 2023-2024 жылдардағы жылу маусымы туралы кезекті брифинг өтті. Толығырақ әріптесім баяндасын. Қыстың қамын жазда ойла демекші, жылу беру маусымына дайындық тамыздан басталған еді. Ескірген құбыр, тозығы жеткен құрылғылар дауыстырар тиімді кезеңде осы мезгіл. Сондықтан сала мамандары қыс мезгілінде үздіксіз қызметті қамтамасыз ету үшін ерте іске көшкен болатын. Биылда бұл үрді жылғасын тауып, шаһардағы жылу беру маусымына дайындық жұмыстары ойдағыдай жүзеге асты.
Хотелось бы довести до населения нашей области. Жылыту кезеңі басталғаннан бері облыстың тұрғын үй секторында 38 өрт тіркелді. Өткен кезеңмен салыстырғанда 1,4 есеге төмендеу байқалады. Өкінішке орай өрт салдарынан 4 кәмелетке толмаған бала өлімі тіркелді. Трагедиялық оқиға 2023 жылдың 25 қазаны Аягөз ауданында. Бұл қайғылы оқиға нәтижесінде жану өнімдерімен уланған. Өрттің пайда болу себебі төмен калориялы от көзінің, атап айтқанда сіріңкелердің, оттықтардың ашық от әсері төсек орынның өртенуі. Бұл балалардың еркелік нұсқасын жоққа шығармайды. Сондай-ақ орташа ауырлықтағы көміртегі тотығымен уланудың екі жағдайы тіркелді. Одан әрі ауруханаға жатқызылды. Өткен жылдың осы кезеңінде көміртегі тотығымен уланудың 3 адам жарақат алып, 3 адам қайтыс болды. 2023 жылдың 7 қарашасында 3 кәмелетке толмаған баланың орташа ауырлықтағы көміртегі тотығымен улану пешінің тартылуының болмауына байланысты жеңіл дәрежелі жарақат алды. Қыс мезгілінде өрттің алдын алу, өрт кезінде адамдардың қаза болуы және көміртегі тотығымен улану мақсатында Абай облысында 2023-2024 жылдарға жылыту кезеңіне тұрғын үй секторында өрт профилактикасын жүргізу жөніндегі шаралар жоспары іске асырылуда. В том числе мы провели уже 2 месяца. Первый у нас с 15 августа по 15 сентября. Ағымдағы жылы жұмыспен қамтуды үлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасымен бірлесіп, халықтың әлеуметтік осал топтары тұратын 9805 тұрғын үй пешпен жылытылды. Көрсетілген санат үшін көміртегі тотығын анықтау, датчиктерін орнату кезең-кезеңмен жалғасуда. Ағымдағы кезеңде белгіленген мөлшер датчиктердің 3117-сі немесе 32% құрайды. Қосымша 6688 қондырғыны орнату қажет. Осыған байланысты 2023-2026 жылдарға арналған көміртегі тотығы датчиктерін сатып алу жоспары бекітілді. Бүгінгі күні осы жоспарды мерзімнен бұрын орындау бойынша жұмыстар жүргізілуде деп атап өтіп кетті. Жұмыстар жүргізілуде деп қоса кетті. Ботагөз Мұратқызы, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, ТВК Алты телеарнасы. Семейде стихиялық оқыс үйінділерін жою бойынша ауқымды жұмыстар жүргізілді. Көктем маусымында ғарыш сапары Касма мониторинг мәліметінше семейде стихиялық полигондардың саны 283-ті құрады. Оның 39-ы Семей қаласына қарасты ауылдық округтерде. Ауылдық округтердің әкімдері мен әкімдік бөлімдеріне стихиялық оқыс үйінділерін әкетуді және жоюды ұйымдастыру үшін учаскелер бекітілді. Ағымдағы жылдың 8 қарашасындағы жағдай бойынша қала бойынша 244 участка мен ауылдық округтер бойынша 39 участка қоқыстан тазартылды. Айта кете, қоқысты рұқсат етілмеген орындарға шығаруға жол бермеу мақсатында Семей қаласының полиция басқармасы мен бірлесіп, сергек бейнебақылау камералары арқылы қоқысты рұқсатсыз шығару фактілерін анықтау бойынша мобильді патруль жұмысы ұйымдастырылды. 2023 жылдың 10 айының қорытындысы бойынша әкімшілік құқық бұзушылықтың 3463 жағдайы анықталды. 1,945,000 теңге сомасында 25 әкімшілік айыппұл салынды. Бесінші қараша қаржыгерлер күні қарсаңында Абай облысы қаржы қызметкерлері арасында спорттық ойындардан құралған спартакиада өтуде. Толығырақ алдағы сюжетте. Бүгін Семей қаласында Абай облысының қаржы қызметкерлері арасында 5 спорттық ойын түрлерінен спартакиада өтуде. Дүбірлі додаға қаржы басқармасы, салық департаменті, қазынашылық департаменті, мемлекеттік мүлік департаментінің басшылығы және тағы да басқа қаржы саласының қызметкерлері бақ сынасуда. Құрметті жерлестер, өздеріңізге белгілі 15-ші қараша төлтегіміздің 30 жылдығы. Сол мереке қарсаңында қаржы саласы қызметкерлер арасында үлкен спартакиада өткелі отыр. Спартакиаданы бүгін бірінші күні бильярд спорт түрінен ашқалы отырмыз. Онда 5 команда қатысады. 5 командадан 2-3 адамнан қатысады. Ертеңгі күні жоспары бойынша бізде волейбол, шахмат, шағын футболдан жарыстар өтеді. Сондықтан осындай айтулы мерекеге үлкен қызметкерлер арасында, мемлекеттік қызметкерлер арасында спартакиада өткізіп отырмыз. Енді осы мына оңтайлы сәтті пайдалана отырып, бүкіл облысымыздың, республиканың қаржы саласының қызметкерлерін, бүкіл облысымыздың тұрғындарын айтулы мереке төл теңгеміздің 30 жылдығымен құттықтаймын. Теңгемізге нығая беруін тілеймін. Бәрімізге, отбасымызға амандық, елерге аман болсын.
Сайыстың ұйымдастыруындағы басты мақсаты еліміздегі бұқаралық спортты дамыту. 15 қараша қаржыгерлер, яғни ұлттық валюта күні. 1993 жылдың 12 қарашасында Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасында ұлттық валюта енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Жыл сайын 15 қарашада экономиканың қаржы секторының қызметкерлері өздерінің кәсіби мерекесі қаржыгерлер күнін атап өтеді. Осы күнді таңдау кездейсоқ емес, және бұл күн өзіміздің ұлттық валютамыз теңгенің 1993 жылдың 15 қарашасында айналымға енуімен байланысты. Қазақстан Республикасының экс-президенті Нұрсұлтан Әбішұлының жарлығымен 1997 жылдан бері 15 қараша төл валютамыздың туған күні, әрі Қазақстан Республикасы қаржы саласы қызметкерлерінің күні болып белгіленді. Бұл өткізіліп отқан жарыс алдымызда үлкен біздің қаржыгерлердің мерекесі бар. Ол 1993 жылы ұлттық валютаның айналымға енген күні, сонымен қатар 1997 жылы осы күнді тұңғыш президентіміз қаржыгерлер күні деп белгіледі. Осыған орай қаржы саласының қызметкерлері арасында біз жиналып осындай бір спартакиада өткіземіз бе деп шараны белгілеген болатынбыз. Міне бүгін соның алғашқы күні. Жалпы бұл спорттық шаралар 5 түрден өтеді. Айтылып өткен болар: теннис, шахмат, жаңағы бильярды бар, футбол, волейбол. Сондықтан да қатысатын қаржы саласының қызметкерлеріне мен бүгін сәттілік тілегім келеді. Жалпы бұл не үшін? Президентіміздің кезекті жолдауында айтылған болатын бұқаралық спортты дамыту, оны насихаттау тек қана бұл спортшылардың арасында емес, жалпы қарапайым халықтың арасында, ал мемлекеттік қызметкерлердің арасында ол екі есе маңызды екені сөзсіз. Сондықтан да әрбір мекеменің басшылары бірге қатыса отырып осы ойындарды өткізіп, әрі қарай қазақта жақсы ұғым бар, тәні саудың жаны сау деген, осы ұғымды ескере отырып деген сияқты бүгінгі жарысты белсенді қатысып өткіземіз. Жалпы барлық спортшыларға мен тек қана жеңіс тілегім келеді, белсенді қатысуын тілегім келеді. Ал мына судьяларымызға олар әділ шешім қабылдаса, соны тілегім келеді. Әртүрлі спорттық ойындардан құралған бұл сайыс 3 күнге созылмақ. Әрбір топтан жиыны 2 адамнан қатысып, өзара теннис, бильярд, футбол, волейбол, шахмат ойын түрлерінен бақ сынаспақ. Тимурлан Рысбек, Ерзат Қасымбаев, Арлан Исаков, ТВК, Алты арнасынан. Осымен жаңалықтар легі тамам, көріскенше аман сау болыңыздар.